Жетісу облысы биыл халықаралық жастар күнін кең көлемде атап өтпек. 12 тамызда тойланатын мерекеге орай арнайы 10 күндік ұйымдастырылады. Тамыздың 3-нен бастап республикалық және халықаралық деңгейдегі 20-дан астам, ал аудан қалалық деңгейде 100-ге жуық шара өткізу жоспарланып отыр. Жастардың зияткерлік қабілеттерін арттыру мақсатында 3-5 тамыз аралығында республикалық пікірсайыс турнир ұйымдастырылады. Оған еліміздің 7 өңірінен қатысушылар келеді деп күтілуде. Сонымен қатар осы күндері нашақорлықтың алдын алуға бағытталған антиграффити акциясы және облыстық жастар арасындағы әскери патриоттық ойын өтеді. Мереке қарсаңындағы ең қызықты әрі маңызды шараның бірі халықаралық Жетісу жауһарлары волонтерлық экспедициясы. Шара аясында волонтерлер, қатысушылар, жаңағы біздің Панфилов ауданында орналасқан Әулиеағаш нысаны, Жаркент мешіті, сонымен қатар мына біздің Кербұлақ ауданында орналасқан Шоқан Уәлиханов атындағы мұражай, сонымен қатар Талдықорған қаласындағы біздің музейлер, мұражайлар, және де табиғи бізде нысан бар, Тасбақа тас, соны жаңағы аралау болып табылады. Сонымен қатар Алакөл көлі, біздің Қазақстанның маржаны, сол жерде экспедициямызды жалғастыратын боламыз. Ал 6-8 тамыз күндері облыстық тәуелсіздік ұрпақтары грантын табыстау және мерейлі отбасы ұлттық байқауының жеңімпаздарын марапаттау кеші өтеді. Тәуелсіздік ұрпақтары грантына мәдениет, ғылым, бизнес, медиа және IT салалары бойынша 100-ден аса адам қатысып, соның ішінде 10 жоба қолдау тапқан. Мұнымен қоса 9 тамызда көпшілік көптен күткен республикалық жайдарман ойындар ұйымдастырылмақ. Жайдарман ойындарына жоғары лигада ойнап жүрген командалар шақыру жоспарымызда бар. Бұл облыс әкімінің кубогы. Негізінен жыл сайын ұйымдастыратын дәстүрлі түрдегі жайдарман ойыны. Дегенмен де биылғы жылы біз бұл ойынды Бекен Рим атындағы драма театрының залында өткізетін боламыз. Ойынды Есенел Өкеннің өзі жүргізеді. Қазіргі таңда 7 аймақтан командалар қатысуға өтінім берді. Біздің өңірден 2 команда қатысып жатыр. 9 команда нақты ойынға тіркелді. Шаралар легі мұнымен тоқтамақ емес. 11 тамыз күні облыстық жүректен жүрекке ерекше қажеттілігі бар жастар арасындағы шығармашылық байқауы және Dream City жастар фестивалі болады. Сондай-ақ салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында республикалық шағантау жарысы өтеді. Мақсатта аудиториямыз мектеп оқушылары, жоғары оқу орындарының және колледждердің студенттері, жұмысшы жастар, жұмыссыз және ницанатындағы жастар мен басқа да жастарды қамту жоспарымызда бар. Жалпы 10 күннің ішінде 30 мың жастық тікелей қамтып, 500 мың адамды жанама қамтимыз деген жоспарымыз бар. 12 тамыз күні жастар күні қарсаңында ұйымдастырылған барлық бәсеке мен әртүрлі шаралардың нүктесі қойылады. Дәл осы күні тағы бір маңызды байқаудың қорытындысы шығарылады. Облыс әкімінің көшбасшы 2024 сыйлығының иегерлері анықталып, аймақта сан салада еңбек етіп жүрген озат жастар марапатталады. Ернұр Медет, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Талдықорған.